Амина, Хадиша, Мухаммед есімді бөбектер ай күні толмай жатып дүниеге келген. Қуаныштысы сол сәбилердің денсаулығында ақау жоқ дейді дәрігерлер. Жүктіліктің алғашқы мерзімінде үшем болатын естіген анасы алғашқыда қатты таңғалғанын айтады. Көппалалы ананың сөзінше бір мезетте туылғанмен үш сәбидің де мінезі әр түрлі екен. Ең кішкентайымыз салмағы үлкендеу, ең сол сәл характерім қызым. Қалған үлкен бірінші туылған қызым ол сәл шыдамдырақ. Баламен ең кішкентай сәл бұзықтау сияқты. Тройня деген кезде шок болдық қой барлығымыз алғашында. Кейін Аллаға шүкір осы жерге келіп осы жақтың врачтарын алғысым шексіз. Үшемдер осы жылдың 8 тамызында дүние есігін ашқан. Дәрігерлер 37 жастағы келіншекті кесір тілігі арқылы босандырып алған. Үшемдер қазір қалалық перинаталды орталықтағы нәрестелерді күту бөлімшесінде анасымен бірге жатыр. Дәрігерлер сәби мен анасын перзентханадан шығаруды жоспарлап отыр. 35 аптада босанды. Үшем болғаннан кейін салмақтары сұрғымыз сәйкес емес азырақ. Бірақ рефлекстер барлық еметін жұтатын рефлекстер өздері балдар еміп атыр. Салмақ қосып, ертең прививка бастаймыз. Айта кетейік, жыл басынан бері Шымкентте 20 мыңнан аса сәби дүниеге келген. Оның басым бөлігі ұл балалар. Лаура Нақыпқызы, Ерлан Бексейітов, Сергей Константинов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.